5-ші сынып оқушысы Қадылқызы Айбике. Бұл өмір өзен кітабы. Бұл кітаптың авторы Мұқағали Мақатаев. Бұл кітапта 262 өлең бар. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда дүниеге келіп, 1976 жылы 17 наурызда дүниеден озған. Мұқағали Мақатаев Қарасазда дүниеге келген. Мен сіздерге «Аққулар оралғанда» деген поэмасын оқып берейін. Аққулар ұйықтағанда. Өзенде жоқ симаған арнасына, жылғады жоқ дала мен жалғасуға, таста тоңған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына, мөлдірейді қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә, қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қаншамадан. Қанша шырса өсті екен, құлады екен, жетім көлде қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай-салада, қанатынан үзіліп ән салама, қаншама аққу кетті екен аңсаған ән, ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанда, сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ айдынында, аққуы қонбаған ба, қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға, шірегейлі айдынын қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда, бүйдін-ай, аққулар оралғанда, айдың көлдің иесі жол алғанда, жетсіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау, теңселген қара орманда, таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байғызын бар арманда.